Ден саулық дегеніміз тек тәннің ғана саулығы емес, сонымен бірге жанның да саулығы. Осы мақсатта сіздерге 10 бәледен құтқаратын 10 сүрені назарларыңызға ұсынамыз. Фатиха сүресі Алланың қаһарынан қорғайды. Ясин сүресі қиямет күні шөлден құтқарады. Духан сүресі қиямет күні болатын қорқыныш пен үрейден құтқарады. Уақиға сүресі кедейлік пен мұқтаждықтан құтқарады. Мүлік сүресі қабір азабынан сақтайды. Кәусар сүресі өзгелердің жек көруінен сақтайды. Кафирун сүресі ақыреттегі өмірге сенбей кәпір болып өлуден сақтайды. Ихлас сүресі екі жүзділік пен өтіріктен сақтайды. Фәллах сүресі көз тию мен дуадан сақтайды. Нәс сүресі шайтанның азғыруынан қорғайды.